Бір ел бір кітап акциясы аясында Оралдағы нөмірі 6-шы кітапханада алқалы жиын өтті. Дәстүрлі республикалық жоба биыл егемендіктің 30 жылдығына арналып отыр. Сондықтан әдеттегідей бір емес, бірден 30 кітап оқырман назарына ұсынылады. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына 30 кітап. Бұл тізімге елімізге танымал қаламгерлердің поэзия, проза, драматургия, балалар әдебиет саласындағы үздік туындылары еніп отыр. Ондағы мақсат қазақ әдебиетін кеңінен насихаттау. Кітап арқылы балаларды қоғамдағы қазіргі кейбір көлеңсіз жағдайлардан гөрі кітап оқытып балаларды адамгершілікке, рухани құндылыққа тәрбиелеу. Енді Орал қалалық орталығының кітапхана жүйесі өзінің осы акция бойынша жоспарын құрған болатын. Сол жоспар бойынша жыл бойы 30 кітап насихатталатын болады әртүрлі форматта. Сондай-ақ 30 кітаптың ішінен аудармаларды да табуға болады. Атап айтқанда Агата Кристи, Ремарк, Халид Хусейн сияқты әлемге әйгілі авторлардың еңбектері енді. Әрине отандық жазушылардың таңдаулы туындылары да бір төбе. Мұқағали Мақатаев, Ыбырай Алтынсарин, Жұмекен Нәжімеденовтердің шоқты биік шығармалары оқырманды бейжай қалдырмаса анық. Қазақстан жазушыларының таңдамалы шығармаларының ішінде баса назар аударып айтқым келгені балаларға арналған Бердібек Соқабаевтың жекпе-жек кітабы. Ыбырай Алтынсариннің таңдамалы шығармасы және де драматургияда Иранғайыптың драматургия саласындағы көлемді шығармасы. Жалпы халықтық акциясында өңірдің барлық кітапханаларында әдеби кештер, поэтикалық марафондар, кітап көрмелері өткізілетін болады. Рауан Дели, Рүстем Ішчанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.